Қазақстанда әр 4-ші балаға $5000 төлеу. Тамара Дүйсенова әр 4-ші балаға $5000 төлеу туралы ұсынысқа пікір білдірді. Қазақстанның халық партиясынан мәжіліс депутаты Гаухар Танашева Ресей мен Беларусьтегідей отбасылық капитал бағдарламасын енгізуді ұсынған еді. Депутат Қазақстандағы демографиялық ахуал туралы айта келе, тәуелсіздіктің 32 жылында ел халқы небәрі 4 миллион адамға өскенін атап өтті. Оның айтуынша, демографияны көтеріп жүрген көп балалы отбасылар несиеге батып отыр. Ал ата-аналар бірден бірнеше жұмыста жұмыс істеуге тырысады. Мәселен, Танашева премьер-министрге жолдаған депутаттық сауалында Ресей мен Беларусьтың тәжірибесін қарауды ұсынды. Онда туған әр балаға шамамен 3 миллион теңге төленетін ана капиталы. Сондай-ақ үшінші туған немесе асырап алынған бала үшін $10,000 немесе 4,65 миллион теңге төленетін отбасы капиталы бағдарламалары бар. Біздің ойымызша, бұл механизм тиімді және іс жүзінде өз нәтижелерін көрсетті. Бірақ басқа елдердің оң тәжірибесіне қарамастан, мұндай жүйені Қазақстанда енгізу мүмкіндігі әлі қарастырылмаған. Депутаттар отбасында 4-ші бала туған кезде немесе отбасында ерекше бала болған кезде отбасы капиталы бағдарламасы бойынша $5000 немесе 2,3 миллион теңге беруді ұсынады. Бұл капиталды 3 бағытта пайдалану ұсынылып отыр. Біріншіден, тұрғын үй проблемаларын шешу. Екіншіден, жоғары білім ала алмайтын көп балалы отбасылардан шыққан балалардың арманын орындау. Үшіншіден, отбасылар бұл қаражатты балаларының денсаулығына пайдалана алады деп оқыды депутат Танашева партия ұсынысын. Ал премьер-министрдің орынбасары Тамара Дүйсенова оқу-ағарту, ғылым және жоғары білім министрліктерінің бірлескен алқа мәжілісінен кейін әр 4-ші балаға $5000 төлеу ұсынысын былай деп пікір білдірді. Бұл жөнінде айтсақ, биыл мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша қаңтардан бастап ұлттық қор балаларға деген жоба іске аса бастады ғой. Соған сәйкес, сол қаражаттың бәрі балалардың бастапқы капиталы ретінде есептеледі. Сондықтан біз осы мәселені 4-ші бала емес, барлық балаларға беру арқылы 18-ге дейінгі балалардың бәрінің бастапқы капитал мәселесі шешілді деп айтуымызға болады, деді ол. Бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің сауалына берген жауабында.